Ордабасы ауданда жерасты суын емдік мақсатта пайдаланып, сауықтыру, туризмін дамыту көзделіп отыр. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев ауданда қолға алынған жаңа жобаларда қолдады. Бүгін ауылындағы дәрігерлік амбулаторияның ескі ғимаратындағы жерасты минералды суын тиімді пайдалану мақсатында жанға дауа, дертке шипаз дегендер үшін оңалту сауықтыру орталығы ретінде қолданылады. Екі қабатты ғимараттың жалпы аумағы 14 мың шаршы метрді құрайды. Осылайша ауданда шипалы табиғи минералды су көздерін пайдалану дамиды. Өмірзақ Шөкеев жұмыс сапарымен Ордабасы ауданында болып, бір қатар нысандарды аралады. Облыс басшысы іс сапарын Шұбарсу ауылындағы күрделі жөндеуді қажет ететін орта мектептің жағдайымен танысудан бастады. Білім беру нысаны 2004 жылы іске қосылған. Қазіргі таңда мұнда 2000-нан астам бала білім алуда. Ауданда жалпы 65 мектеп бар. Облыстық бюджет есебінен 6 мектептің құрылысы жүргізілуде. Ең бізде потенциалы бар сала ол туризм бар. Жол жөнекей Түркістан қарай ұлан басқа елді мекендер осындай туризмге қазір бейім болды. Үлкен бизнесмен келіп аквапарк салмақшы, сосын жаңағыдай шипажай салмақшы, оның бәрімен қолдаймын. Сапар барысында облыс басшысы Шұбарсу ауылындағы жекеменшік емхананың жұмысымен де танысты. Ауысымына 250 адам қабылдауға қуатты медициналық мекемеде 125 азамат тұрақты жұмыспен қамтылған. Ауданда 51 денсаулық сақтау мекемесі бар. Облыс әкімі экспортпен айналысатын жылыжайда болды. 2 гектарға қызанақ, қияр өсірумен айналысатын азаматтар облысты ғана емес, республиканың бірқатар қалаларын да қамтиды. Ордабасы ауданында жылыжайдың жалпы аумағы 87 гектарды құрайды. Оның 21-і өндірістік жылыжай. Шұбарсу ауылында былтыр 15 гектар жылыжай аумағы құрылып, өтініш берген азаматтарға үлестірілген. Биыл жылыжай көлемін тағы 20 гектарға арттыру көзделуде. Өткен жылы осы жылыжайларда 10 мың тоннаға жуық өнім өндірілген. Арайлым Апсағат, Олжас Құдайбергенов, Айғақ қоғамдық телеарнасы.